Армыстар, ерде жаңалықтар уақыты, студияда Қуан Шасанқызы, сурда аудармада әртесін Шырын Қожбанова. Елорда аргесіндегі Жібек жолы ауылы көгілдір отынға қосылды. Ауыл ішінде жүргізілген газ құбырының ұзындығы 250 шақырымға жуықтайды. Елді мекендерді табиғи газға қосу мемлекет басшысының бастамасымен жүзеге асып жатыр. Бір ғана Жібек жолы ауылында 7000 ауланы қамту көзделген. Ақмола облысындағы Жібек жол ауылында үлкен қуаныш, жергілікті халық көптен күткен көгілдір отынға қол жеткізді. Президенттің жолдауында айтылған тапсырмаға сәйкес, осы халықтың әлеуметтік жағдайын көтеру, өмір сүру жағдайларын жақсарту мақсатында осы міне біздің ұлттық Қазақ газ компаниясымен бірігіп, осы Жібек жолы ауылды мекеніне көгілдір отын, табиғи газды бүгін қол жетімді қылып отырмыз. Аршалы ауданда 16 елді мекен осы табиғи газға қосылып отыр. Міне Жібек жолы 17-ші астаналық агломерация төңірегінде осы жұмысты арғарай жалғасын табады. Жібек жолы Аршалы ауданындағы ірі ауылдардың бірі. Мұнда бас аяғы 7000 аулаға газ жеткізу көзделген. Үйіне көгілдір отын жеткендердің алғашқысы Эльвира Қалдыбаева. Көп балалы ананың қуанышында шек жоқ. Жібек жолы бойынша менің үйіме кіріп атыр. Ал мына көрдіңіздер, көздеріңізден барлық газ жанып тұр. Өз кешеден бері үйде жылытып атырмыз газбен. Енді мына жылда 12 тонна көмір алатынмын. 200 мың, 250 мың. Жібек жолы халқының басым бөлігі жұмыс бабымен Елордаға қатынайды. Тұрғылықты мекен жайында тіркелмегендер көп. Бұл келіп тұрған газды үйге жеткізуге кедергі келтіруі мүмкін. Сол себепті жергілікті әкімдікте арнайы қызмет көрсету орталығы іске қосылды. Ондағы мамандар тұрғындарға үйді меншіктеуге, мекен жайы бойынша тіркелуге, газ қосуға, техникалық құжаттарды алуға көмектеседі. Қазақстан бойынша әкімдіктердің рөлі өте үлкен, өйткені олардың өздерінің бюджетімен және де мердігер компаниялармен бірге жұмыс атқарып осындай ішкі газ құбырларын салады және де біз ұлттық компания ретінде өзіміздің үлкен қысымдағы магистралдық газ құбырларын саламыз. Сосын әкімдіктермен бірге жұмыстанып осы елді мекендерге газ береміз. Содан кейін осы нысандар біздің балансқа келеді. Біз сервистік жұмыс атқарамыз. Жалпы қазіргі уақытта мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша газдандыру көлемі Қазақстанда артып жатыр. Көгілдір отын жыл соңына дейін Жібек жол ауылындағы 2000 аулаға жеткізіледі. Газды әр үйге кіргізсе нұр үстіне нұр болар еді. Енді мінекей қазір бірінші пускі болайын деп жатыр. Сәтімен болсын. Газ келгеннен кейін бізге деген өте жұмысымыз да өте нағыз желденеді. Өте қуаныштымыз. Қуанышты отырмыз. Мен де осы ауылдың жетелімін. Өзім сол газбен айланысамын. Аршалы ауданының әкімдігі әлеуметтік осал топтағы азаматтарға газ құбырын орнату үшін 100 айлық есептік көрсеткішке дейін бір реттік әлеуметтік көмек ұсынбақ. Мерей Мұратханқызы, Мадияр Қындыбаев, 24 кезет. Өскеменде 1 қарашадан бастап жылу бағасы көтерілді, бірақ тарифтің өсі біркелкі емес. Бұдан былай тұрғындар баспана неғұрлым кең болса, ақшаны соғұрлым көп төлейді. Аумағы 100 шаршы метрден асатын үйлерге қосымша төлем қарастырылған. 1 қарашадан бастап жылу кем дегенде 8%-ке қымбаттайды. Тарифтегі өзгеріс тұрғын үй ауданы 100 шаршы метрден асатындар үшін белгіленген. Егер пәтер немесе үй кең болса, онда иелеріне көп төлеуге тура келеді дейді монополияға қарсы ведомство басшылығы. 1 100 метр квадратты 88 теңгемен квадрат метріне төлейді. 2 100 квадратына 97 теңге, ал қалған 100 квадрат егер асып кеткен 200-ден асып кеткен 100 квадратына 137 теңгемен есептелінетін болады. Облыс орталығында көп тұтынсаң көп төлейсің деген ұстаным енгізіліп жатыр. Бұл өз кезегінде артық шығынға салынатын салықтың бір түрі. Ал монополияға қарсы ұйым тарифтің өсуін қолдап отыр. Себебі жылу орталығы қызметкерлерінің жалақысы көбейді. Заңға сәйкес ол былтырғы орташа республикалық мөлшерден кем болмауы шарт. Өтінім нәтижесі бойынша жұмысшылардың өндірістік персонал жұмысшыларының жалақысы 306 мың теңгеге, яғни 26%-ға өсті. Және де әкімшілік жұмысшылардың жалақысы 494 мың теңгеге, яғни 22%-ке өсті.
Бұған дейін өндірісте жұмыс істейтіндер 242 мың теңге алатын. Мардымсыз жалақы кесірінен кәсіпорындарда кадр тапшылығы туындаған. Последние 2-3 года, наверное, жылу желілеріне қызмет көрсету саласында соңғы 2-3 жылда кәсіби білікті мамандардың тапшылығы өткір тұр. Кадр тұрақсыздығы бүгінгі таңда 14,5%-ке жетті. Айына шамамен 80-100 бос жұмыс орны байқалады. Жалақыны көтеру салаға маман тартуға мүмкіндік береді, бірақ тарифтің өсуіне тұрғындар наразы. Естественно, это бьет по карману. Әрине қалтамызды қағады. Тариф көтеріледі, азық-түлік бағасы қымбаттайды. Осылайша бір-бірімен тізбектеліп кете береді. Соңғы уақытта азық-түлік пен жарық қатты қымбаттады. Алайда тарифтің ауытқуын тұрғындардың басым бөлігі сезбейді. Жылу үшін ай сайын 6-7 мың теңге төліп келгендерінде 500-600 теңге артық төлейді, дейді жылу желісінің өкілдері. Қарлығаш Қасиетова, Анель Сембердина, Жігер Бабақанов, 24 кезет, Өскемен. Алматы облысының Кеген ауылында 30 отбасы қоныс тойын тойлады. Жаңа тұрғын үйлердің кілті көпбалалы және әлеуметтік тұрғыдан аз қамтылған отбасыларға, ата-ананың қамқорлығынсыз қалған балалар мен бюджеттік сала қызметкерлеріне табыс етілді. Өңірдегі тілшіміз Ардақ Айбарұлы тарқатып айтып береді. Баспаналы болу адам өміріндегі ең қуанышты сәттердің бірі. Аудан әкімі Нұрбақыт Теңізбаев Кеген ауылының тұрғыны Елмира Нұртаеваға көпбалалы ана ретінде жаңадан салынған үйдің кілтін табыс етті. Ол 7 бала тәрбиелеп өсірген. 5 бала тәрбиелеп отырмын. Одан бөлек 2 баланың асыраушысымын, 2 қыздың. Сол мына бүгін заңды өзіміздің очередіміз келіп, бүгін үйіміздің кілтін алып қуанып атырмыз. Бұл үйде 10 жыл кезекте тұрдым мен. Өте қуаныштымыз. Кеген ауданында соңғы 5 жылда заман талабына сай салынған 71 тұрғын үй пайдалануға берілді. Соның арқасында көпбалалы аналар мен әлеуметтік тұрғыдан аз қамтылған отбасылар баспаналы болды. Олардың арасында жалғыз бастаналар мен мүгедектер және жетім балалар да бар. Ауданымызда осы күнге дейін 70-тің үстінде үй табысталып жатыр. Енді бұл ары қарай жалғасын тауып, мемлекет тарапынан үлкен қолдау көрсетілгелі жатыр. Ол дегеніміз қазір осындай құрылыстың құжаттары толығымен біткен, бізде көптеген осындай объектілеріміз бар. Алла қаласа 2025 жылда осы қуаныштарымыз жалғасын табады деп ойлаймын. Бүгін пайдалануға берілген 30 үйдің құрылысын жүргізу үшін жергілікті бюджеттен 942 миллион теңге бөлініп игерілді. Бұл бағыттағы жұмыстар алдағы уақытта да жалғасады. Өйткені Кеген өңірі бойынша 500-ге жуық адам баспана кезегінде тұр, деді аудан әкімі Нұрбақыт Теңізбаев. Ардақ Айбарұлы, Аят Дүйсенбаев, Аманжол Жөнкешев, 24 кезет, Алматы облысынан. Қостанайлық диқандар кең дала бағдарламасымен 11,9 миллиард теңге жеңілдетілген несие алған. Соның жартысын олар алдағы желтоқсанның біріне дейін қайтару тиіс. Бүгінгі күнге дейін қарыздың тек 2% ғана өтелген. Форвардтық сатып алу бойынша азық-түлік келісім шарт корпорациясы алдындағы міндеттемелердің орындауды да шаруалар кешеуілдетіп жатыр. Мәселенің мән-жайына үңіліп көрген тілшіміздің репортажы. Былтырғы ауа райының жауын шашынды болуы қостанайлық диқандардың еңбегін ешетті десе болады. Табыс таппақ түгілі қыруар шығынға батты. Мемлекет жағдайға түсіністікпен қарап, несие төлем мерзімін бір жылға шегерген болатын. Бірақ биыл мол астық алғандары мен қордаланған қарызды еңсеру шаруаларға тағы мұң болып тұр. 40 миллиард теңге азық-түлік корпорациясы несие үлестірген. Енді соны жауы бізге кішкене қиынға тиіп отыр. Элеваторды бақылап отырған адам жоқ, өйткені апарған бидайдың сапасы кейбір дәрі үшінші ласты, төртінші ласты береді, төртінші ласты болса бесінші ласты береді. Бүгінгі күні элеваторлар толып тұр, көбі қабылдамайды. Кейбір жекеменшік элеваторлар вообще корпорациямен жұмыс істегісі келмейді. Қостанайлық шаруалар былтырдан қалған қарызы бар, биыл қалғаны бар азық-түлік корпорациясына 600 мың тоннадан астам бидай тапсыруы қажет. Және келісімде көрсетілгендей, биылғы жылдың бірінші қарашасына дейін берешегін өтеуі міндет. Бірақ осы күнге дейін әлі тапсырып үлгермегендері бар. По программе форвардного закупа. Форвардтық сатып алу бағдарламасы бойынша 120 ауыл шаруашылығы тауарын өндірушіге 11 миллиард теңге қаржы берілді. Осы күнге дейін оның 70%-ы қайтарылды. Ал былтырғы пролонгация жасалған 2,9 миллиард теңгенің әзірге 60%-ы өтелді. Бұл бағдарлама жалғасады және толық жабылады деген ойдамыз.
шаруалар қарызды қайтарудан қашып отырған жоқ, тек астықты элеватор арқылы ғана өткізуге болады. Ал олар алмай жатыр. Сондықтан жеке қамбаларындағы бидайды тексеріп, қарыз есебінен қабылдап алса, кейін жеткізіп беруге әзірміз дейді. Мы эти вопросы будем с ними в рабочем порядке. Әрине, біз бұл мәселенің оңтайлы шешімін табуға тырысамыз. Бірақ қалай дегенмен де, жыл аяғына дейін шаруалар мойнына алған міндетін орындауы шарт. Әйтпесе, санкция қолданылуы мүмкін. Форвардтық сатып алу келісім шартында көрсетілгендей, сот арқылы мәжбүрлі түрде төлеттіреді. Нарықтағы бидайдың бағасы төмендеп кетті. Тоннасы қазір 40-50 мың теңге дейді шаруалар. Оның өзін алушы некен саяқ. Сондықтан олар қарызды қайтару мерзімін ұзартуды сұрайды. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет. Қызылордадағы мектептерде қауіпсіздік шаралары күшейді. Енді оқу орындарына бөгде адам тұрмақ, ата-аналар да рұқсатсыз кіре алмайды. Жаңа оқу жылы басталғалы мектеп ішінде екі заңсыздық тіркелді. Бұндай келеңсіздіктердің жолын кесу үшін не істеу керек? Әріптесім Нұрлан Жақыпбек осы сауалдың жауабын іздеп көрді. Бейне бақылау, турникет, металл іздегіш, күзет. Қызылорда қаласындағы барлық мектеп толық қауіпсіздік құрылғыларымен қамтылған. Осындай қырағылыққа қарамастан, мектеп ішіне оқушылардың бөгде зат алып кіру деректері тіркелді, дейді құқық қорғаушылар. Газ баллончиктерді пайдалану екі дерек тіркелді, қаланың екі мектебінде. Оған қатысты, біреуіне қатысты қылмыстық кодексінің 293 бабы бойынша қылмыстық іс қозғалса, екінші дерек бойынша ата-анасына Қазақстан Республика әкімшілік құқық бұзу кодексінің 127-ші бабы, яғни тәрбиелеу жөніндегі міндетін орындамаған үшін айыппұл салынды. Қазан айында Нағи Ілиясов атындағы мектептің оқушылары білім ұясына бұрыш балонын жасырын алып кіріп, шашқан. Оқиға салдарынан бір топ бала уланып, ауруханаға жатқызылды. Бұл дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Ал 30 жылдық еңбек өтілі бар мектеп директоры қызметінен босатылды. Сформулировка. Атқаратын лауазымына сәйкес келмейді деген тұжырыммен директор міндетінен босатылды. Мен мойымша, бұл әділетсіз. Бұл жолы газ баллоны, келесі жолы граната, бомба келуі мүмкін. Бірақ мұғалімдерге оқушылардың сөмкелерін тексеруге рұқсат етілмейді. Онда мұндай жағдайда ата-аналар жауапты болу керек. Құқық қорғау саласының ардагері Жақсылық Алмағанбет мектептегі күзет қызметінің құзыретін арттыруға қажет деп санайды. Құқық қорғау органдарының бір өздерінің сондай бір саулары болу керек қой деп ойлаймын осы жерде. Екінші жағы мынау қалалық басшылық, акимат жағынан сондай бір жағдайлар жасау керек. Балдарды мектепке келгенде сумкасын тексеру, тексерілсін, мұқият дегенде осындай балдарға ескерту жасасын дегенде сондай бір шешім болу керек. Өйтпесе бұны біз тоқтата алмаймыз. Жалпы мектеп террористік тұрғыдағы осал объекті ретінде танылды. Бұл мектептің құзыретіндегі нәрсе емес, ол жалпы осал объекті ретінде танылғаннан кейін оларға қойылатын талаптар бар 117-ші бұйрық бойынша. Осы талаптарға сәйкес біз жұмыс жасап жатырмыз. Жыл басынан бері Қызылорда қаласында 36 қылмыстық іс бойынша жасөспірімдер жауапқа тартылған. Былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда қылмыс біршама азайды, дейді мамандар. Айта кетейік, облыс орталығындағы 58 мектептің қауіпсіздігін нығайту үшін 200 миллион теңге қаржы жұмсалған. Нұрлан Жақпеков, Нұржан Мұзарапшин, Қызылорда, 24 кезет. Елімізде Айқанат олимпиадасы басталды. Республикалық білім сайысының бірінші кезеңі 170 ауданда өтіп жатыр. Интеллектуалдық сайыста 8-ші сыныпта оқитын 56 мың ауыл баласы бағын сынауда. Білім сайысы Жамбыл облысындағы Меркі ауылында да өтіп жатыр. Республикалық білім сайысының бірінші кезеңіне Меркі ауданының өзінен 800 оқушы қатысты. Олимпиаданың артықшылығы балалардың жетістіктерімен мектептегі бағалары ескерілмейді. Кез келген қатысушыға жеңіске жетуге мүмкіндік бар. Әрі білім бәсекесінің басқа тестілеуден айырмашылығы мұнда оқушының логикалық және математикалық ойлау, оқу сауаттылығы мен қазақ тілін меңгеруіне мән беріледі. Аудандық турдан өткен 10 мың бала екінші турға өтеді. Ол облыстық тур. Облыстық турдан тағы бір мың бала іріктеледі. Сол үш турдың нәтижесі бойынша Айқанат High School of Бурабай деген біздің қазіргі заманғы керемет мектепке ауыл балаларының арасынан тегін жататын орны, тегін тамағы, формасы, оқуы бәрі тегін өтелетін гранттар ұсынылады.
Гранттар үздік 100 оқушыға беріледі. Ал финалға жолдама алған қалған балалар 3 жылдық оқу қолдау бағдарламасымен тегін қамтылады. Ол арқылы ауыл балалары халықаралық емтихандарға дайындалып, ағылшын тілі, IT дағдылары мен кәсіпкерлік негіздерін меңгереді. Бұған дейін осы бағдарламаны қолданған балалардың 90% Қазақстан мен шетелдік үздік университеттердің грантын жеңіп алды. Бізде 9 сыныпта қатыстық қой. 10-шы және 11-ші сыныпта осы өзіміздің мамандығымызға түсу үшін дайындық жүйесін барлығын берді. Яғни ол платформада таңдаған пәндеріне байланысты дайындық жүйесі болды 5 пәннен. Одан бөлек кураторлар болды, сол кісілер көмектесті. Және одан бөлек 10-шы және 11-ші сыныпта Айқынат мектебіне 2 апталық оқуға мүмкіндік берді. Пәндік олимпиада 2017 жылдан бері дәстүрлі түрде өтеді. Осы уақыт аралығында 240 мыңнан аса ауыл баласы қатысқан. Қазір Айқанат түлектері әлемнің 17 елінде білім алып жатыр. Мерей Байет, Бақжан Бапаев, Елдір Байділда, 24 кезет, Жамбыл облысынан. Оралда 11 жауынгер жоғары оқу орындарының грантын жеңіп алды. Сарбаздарға сертификатты қорғаныс министрлігінің өкілдері арнайы табыстады. Мұндай мүмкіндік тәртібі жақсы жауынгерлік дайындығы үздік болғандарға беріледі. Толырақ Мерей Байеттің материалында. Бүгін 25-17 әскери бөлімдегі сарбаздар үшін қос қуаныш. Бірі жыл бойы отан алдындағы борышын өтіп, үйге қайтар күн жақындаса, кейінгісі сарбаздар университет грантын жеңіп алды. Солардың бірі Нұрсұлтан Ақшолов. Атырау облысының тумасы енді Шымкенттегі жоғары оқу орнында тегін білім алады. Мақсатым десек те болады. Мақсатым тағы да бір университетке түсіп, екі дипломмен шығып. Менің ең басты мақсатым негізінде Қазақстанды дамыту. Негізі мен бір дипломым бар, но екінші диплом болып есептеледі. Құдай қаласа осы дипломмен барып строительство мамандығы түсейін деп жатырмын. Мемлекеттік грантты ұтқан сарбаздар шәкіртақы алады. Оған қоса студенттер жатақханасына орналасуға мүмкіндік қарастырылған. Жалпы республикадағы 70 университет жауынгерлерге тегін білім алуға мүмкіндік беріп отыр. Бір ғана бөлімнен 195 әскерге шақырылушы оқу грантына өтініш берген. Соның 11-і үздік атанды дейді әскери бөлім командирінің орынбасары. Біздің әскери бөлімнің өзінен 11 жауынгер грантты жеңіп алды. Мамандығы мен жоғары оқу орнын өздері таңдайды. Жалпы мұндай мүмкіндік барлық сарбаздарға бірдей беріліп отыр. Олар ең алғаш келген кезде срочники 2.0 деп аталатын ақпараттық жүйеге өтінім береді. Сарбаздардың тәртібі оқу жаттығудағы жетістіктері мен оқу үлгеріміне байланысты база грантқа кімнің лайық екенін өзі анықтайды. Мамандардың айтуынша, жоба жастардың әскерге деген қызығушылығын арттырып отыр. Мәселен, осы шақырылымда еліміз бойынша 18 мыңға жуық сарбаз білім грантына өтінім берген, ал Қорғаныс министрлігінің өкілдері осы күзде 1500 грант бөлінгенін мәлімдеді. Мерей Байет, Альбина Құмарғалиева, 24 кезет, Орал. Бірер күннен соң Франция астанасы Парижде мәдениет және ақпарат министрлігінің және еліміздің Франциядағы елшілігінің қолдауымен Қазақстанның ұлттық музейі ұйымдастырған Ұлы дала қазынасы атты көрме өтеді. Әйгілі Агемия мұражайында Азия өнерінің әлемдегі ең толық және Еуропадағы ең үлкен коллекциясы бар. Екі елдің мұражайлары қазақ мәдениетіне тән құнды жәдігерлерді көрмеге дайындау үшін бірнеше ай дайындалған. Ұйымдастырушылар көпшілікке көрме заттарын жаңашыл форматта таныстырмақ. Көрме Қазақстан тарихына сапар шегетін қойылым ретінде ұсынылмақ. Кеме мұражайы президентінің айтуы бойынша бұл экспозицияны 5 ай бойы тамашылауға мүмкіндік бар. Көрмеде 20-ға жуық экспонат болады. Сол арқылы Қазақстан тарихының бірнеше мың жылын қамтитын 5 дәуір ұсынылады. Біз осы шедеврлер, осы қазыналар арқылы өркениеттердің тоғысуын көрсетіп, Қазақстанның дүниежүзілік тарихтағы орнын көрсеткіміз келеді. Сеул қаласының Инсадон дәстүрлі өнер көшесінде Қазақстанның туристік әлеуетіне арналған көрме өтіп жатыр. Онда Қазақстанның көрікті жерлері бейнеленген фото, картиналар қойылған. Сеул тұрғындары экспонаттарды 5 қарашаға дейін тегін тамашалай алады. Көптеген материалдар астанада өткен көшпенділер ойындарын еске салады. Сайыстарға 88 елдің өкілдерімен қатар Оңтүстік Кореяның спортшылары да қатысты. Көрме барысында Diplomacy Journal басылымының басшысы Ли Джон Йон Қазақстаннан барған студент Алан Тазабекке стипендия табыстады. Сыйақы Қазақстан мен Корея арасындағы мәдени шараларға белсенді қатысқан үшін берілді. Көрменің ашылу рәсімінде Қазақстан елшісі Нұрғали Арыстанов екі жақты мәдени алмасудың маңыздылығын атап өтіп, көрме қонақтарын Қазақстанға шақырды.
Мұнда тамаша фото суреттер жинағы ұсынылған. Қазақстанның таңғажайып табиғаты мен бай мәдениетін көрсеткіміз келеді. Осы көріністерді біздің елге келіп тамашалаңыздар. Корей туристері Қазақстанда 30 күнге дейін визасыз демала алады. Мен биыл Қазақстанда болдым. Алматыда қоғамдық көлік пен такси өте ыңғайлы. Жергілікті тағамдар ұнады. Мені табиғат әсіресе шымбұлақ қызықтырды. Сол жерде шаңғымен сырғанаған едім. Қарағанды облысының ең қарт тұрғындарының бірі Тұмар Асқақова. Жасы 100-ден асқан әже Нұра ауданының Кертінді ауылында тұрады. Ұзақ жылдар ауыл шаруашылығы саласында еңбек еткен кейуананың қазір денсаулығы тың. Әлгінге істігіп газет журнал оқиды. Тұмар апа шет ауданында дүниеге келген, тұрмыс құрғаннан кейін Нұра ауданы Кертінді ауылына көшіп келген. Айтуынша шаруашылыққа ерте жастан араласыпты. Ол уақытта әлгі колхоз ғой, коллективіне қатысты ба. Сол уақытта колхозда бухгалтериясын істедім. Тері ана жазықтырым егін салып, тер айдай өгізбенен, ол өгізбенен, сиірменен. Сұртқан жерде есептеп, соған еңбек күн жазады, оны уақытта ақшада жоқ. Сонда ана бұлай тер өлшедім мынандай. Екі тарбақты таяғым бар. Тұмар әже Ахметбек Ақсақал екеуі екі ұл тәрбиелеп өсірді. Бүгінде кейуана немерелері мен шөберелерін тәрбиелеп отыр. Әлі күнге кітап, газет, журнал оқып, теледидар көреді. Елде болып жатқан жаңалықтарды қалт жібермейді. Әже соғыс жылдары ауылдастарымен бірге майданға сәлемдемелер жинап, сарбаздарға шұлық және жылы заттар тоқыған. Сол жас кезде қалыптасқан ісмерлігі әлі күнге сақталған. Енені сабақтап, қажетті дүниені тіге береді. Енді анамыздың есту қабілеті барлығы орнында. Немерелерінің аты жөндерін, туған күндерін бәрін жатқа біліп отырады. Шахмат ойнайды. Соның бәрі ерекше ғой осындай жасқа кетті. Қарты бар үйдің қазынасы бар. Ауыл тұрғындары мен алыс жақыннан сапарлап келетін қонақтар әжейдің шаңырағына арнайы соғып сәлем береді. Жастар үлкендердің өмірлік тәжірибесі мен ғибратты әңгімесінен үлгі алуы керек дейді ауыл тұрғыны Сәуле Әубәкірова. Шешеммен құрдас болды. Бірге жүрдік, бірге тұрдық. Қазір де 3-4 күн сайын келіп тұрам, қалыңыз қалай деп біліп тұрам. Келмегенде кейде звондап тұрады ол кісі маған. Сондай жақсы жағдайда, иә, қуанып қалады келгенде. Келдің бе, әңгіме айтшы, ауылда айтшы деп. Қарағанды облысында 60 жастан асқан 181 мың адам тұрады. Ал ғасыр жасаған қариялар саны 25. Қажырлы қайратпен, жалынды жігермен, тұнық зердемен осынау жасқа жеткен Тұмар Ысқақованың өмір жолы көп үлгі. Руслан Нұрланұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зопухар, Қарағанды облысы, 24 кезет. Түркістанда «Таза Қазақстан» акциясы аясында жалпы қалалық сенбілік өтті. Оған ардагерлер ұйымы, мемлекеттік қызметкерлер, мәслихат депутаттары, коммуналдық сала қызметкерлері, тұрғындар мен кәсіпкерлер қатысты. Табиғат жанашырлары, қала көшелері, көпқабатты тұрғын үйлер мен балалар ойын алаңдарын қоқыстан тазартты. Руханият саябағына 10 мың көшет егіп, ағаш түптерін әктеді. Сенбілікке 1000-нан астам адам атсалысып, 28 арнайы техника тартылды. Бұл жерде тастақ деген жер болатын тұғын. Жердің бәрі карьер, тас, адам кіріп шығуға мүмкіншілік жоқ тұғын. Қазір мінекей бәрі тегістеліп, саябақ болды. Осы жерде тазалап, талы егіп, болашағымызға үміт күтіретін жағдайда жүрміз. Жақын маңдардан, тұқымбақтардан ағаш алдырғанбыз. Осы өзіміздің жерге бейімделген ағаштар. Ағаш егу маусымын аштық бүгіннен бастап. Қараша айының 20-сына дейін қала аумағына 40 мыңнан астам ағаш егілетін болады. Осы атқа ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарды арнамыздың 24.кз сайтынан және әлеуметтік желілерінен де көре аласыздар. Сау саламатта болыңыздар.